Жарай ма? Дәл тигіздің. Әлбетте. Бұршақ етті жылыту Меллердің жұмысы. Я! Ол ет дәмді болды деп үміттенемін, себебі мыналар тым нашар екен. Кешір, кейде балғамның күшін ескермей қаламын. Вау, иә. Жарайды, Меллер екеуміз басқа сауық кешіне баруымыз керек. Жасын құдайы үнемі бәрін талқандауы тиіс. О, мынаны көріп тұрсың ба? Мұны сен істедің бе, жасын ба? Біреуін алсам қарсы болмайсыңдар ма? Киік отына ұқсайды. Иә, қызық екен. Бұған не дейсің? Жарай ма? Хей! Иә, саған жарайды. Билейтін кез келді. Мұны билеуге келмейтін шығар. О, не болды өзі? Маған көбірек мұз керек. Көп мұз керек пе? Мүмкін ол кек қайтарушыларды түгел мұздан жасағысы келетін шығар. Тыйым салынған. Қалқан, құпия сан қажет. Ей, Тор, саған мұз керек деді. Тыйым салынған. Тониге бірдеңе болған ба? Бұл саукеш бақылаудан шығып кетті деп ойлаймын. Бұл тек бастамасы болуы керек. Ха! Бұршақ ет? Уа! Сәлем, кек қайтарушылар. Альтрон! Сау кештеріңе мені шақыруды ұмытқан сияқтысыңдар. Онда кеш болмайды. Жоқ, мылжың неме! Жоқ! Сау кешін болдырмаудан бетер нәрсе істеймін. Темір адамды бақылауыма алдым. Енді ол кішкентай қуыршағым болады. Біз қос бауырдаймыз, солай емес пе? Солай ғой. Иә, Альтронға көбірек мұз керек. Алло, бұл бөлмеден шығу үшін айтқан әзілім еді. Мен мұз тапқан жоқпын. Мұзды қоя тұршы. Ей, Альтрон, біз сені шақырған жоқпыз. Абай ол, қанша дегенмен ол Тонидің костюмінде ғой. Сол жақта. Альтрон кету керек дейді. Тони! Ей, мен жай дүрсілдеттім ғой. Бұл аса жақсы емес. Ей, Тони, не болды? Ары кет. Халк, қалқанда. Қайда ұшқаныңды білейік. Ей, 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 жасыл алпамса, бұл Тони емес. Ол шырқымды бұзды. Сау кеші күте тұрады. Альтронның қайда жасырғанын білу үшін Тонидің ізінен барамыз. Бір нәрсені анық білем. Ол мұзды іздемейді. Несі бар? Иә? Мұзда сауық кеш болмайды. Қаншама күшім зая кетті. Оған қайта ораламыз, Тор. Сонда бәрін өзің жоспарлайсың. Бұл жақсы қосымша жұмыс. Темір адамның ізіне түстім. Дабыл Старк әскери қоймасына апарады. Қара киімді және қырғи көз бәрін Альтрон арқылы бақылап отыр. Альтронға керегі не? Мұнда бір сыр бар сияқты. Біз не істей аламыз? Менің бір жоспарым бар. Байкпен серуендеп келгенше мені бақылай тұрасың. Иә, өте жақсы темір адам. Старктың бізге қажетті барлық технологиясын көшіріп алыңдар. Иә, құдіретті Альтрон. Ха-ха-ха-ха. Мысқылың ба, қуыршақ темір адамым? Әлемді билеу үшін маған керек құралдарды алуға көмектесесің. Алло, Иә, алло, алло. иә, Сен естіп тұрмын, жауап бер. иә, құдіретті Альтрон. Халықаралық ғаламтор қоңырауларын жек көремін. Мүлдем. Мен бірдеңе таптым. Біреулер келді. Кек алушылар ма? Осында келді ме? Қалай? Белгісіз. Мүмкін емес. Жоқ. Альтрон, досымызды қайтар. Ха! Тони, сондасың ба? Тони қазір орында жоқ. Дыбыстық белгіден соң хабарлама қалдырыңыз. Айтқанымды есіңе сақтап ал. Кибернетикалық зұлым. Сен шабуылдайсың, біз қорғаймыз. Бұл үздіксіз кезең. Ха, бұл кезең емес, әлдеқайда мықты және отаншылдық дүние. Ол маған сол үшін ұнайды. Кезең туралы әзілдер жақсы көремін. Ха, өте күлкілі. Менің роботтарыма айтып берші. Кек алушылар, сендерге Альтронның бір топ робот ұшып барады. Тор, жәндіктер. Ха! Ху! Мына роботтар ашуыма тие бастады. Келсем, бірақ Альтронның темір адамға не істегені алаңдатады. Иә! О, қызық екен. Ха! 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 Альтронның роботтары жасын құдайын жоқ қылыңдар. Бұл не шыншыр? Ха! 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 Капитан! Майлар, маған кел. Ха, бұл роботтарды металл сынықтарына айналдыратын кез келді. Мен де құптаймын. Ауыр екен. Темір адамның сауытынан бір тесік таптым. Альтрон сары бөгелекке темір адамның сауытына кіруді бұйырды. Бірақ біз жәндікпен күресуге тиіспіз. Сәлем, Кеп. Не болды? Саған аздап жұмысымыз бар, құмырсқа адам. Жарайды, күтіңдер. Біз Халкты алып кеттік. Темір адамның сауытын бүкіл қаладан аңдып жүрміз. Түсіндім. Сендерге аздаған көмек жіберем. Иә. Құмырсқа адамды ма? Солай ма? Иә. Дабыл кішкентай Соковиядағы қамалға барады. Гидро, қаладағы ең үлкен егеуқұйрықтар. Құлатыңдар оларды, дереу құлатыңдар, шабуылдаңдар! Ай! Халк, іске көшуге дайынсың ба? Дайынмын. Қараңдар. Ол жасыл. Берілеміз, берілеміз. Берілеміз, берілеміз. Осылай оп-оңай ма? Құрып кеткір кек алушылар. Олар бізді қалай тапты? Қамалдар Нью-Йорктың ортасында ғой. Бас қатыратын ештеңе жоқ. Мен моноклі бар өте зұлым баронмын. Жасырынғанды ұнатпаймын. Шабуылдаймыз! Бұны қанша уақыт құрастырғанымды білесіңдер ме? Мен бұлай ете алмаймын. Солай етуің керек. Пиу, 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 пиу. Барон, қамалың жақсы екен. Бір бөлігін қиратсам қарсы болмайсың ба? Өте жаман, өте жаман. Ол атты. Гол соқты. Қарсы оқ атыңдар. Қане. Мұның бәрін Альтрон шеберге алып барыңдар. Мында өте жақсы оқытады. Не, мен жарылғышты небәрі 3 сағатта жасадым. Рас па? Халк талқанда, кері қайт, темір, кет, кері қайт. Ей, ала, біреу бар ма? Халк, Альтронның бақылауынан құтқарғаныңа рахмет. Рахмет. Оқасы жоқ. Жасыл адам сымдарыңды шатастырып тастады. Ей, саған не болды? Кешір, менің кінәм жоқ. Сары бөгелек әлі сауытымда мені басқарады. Кешір, өтінем, ұрмашы. Кет! Менің кінәм жоқ, көмектесіңдер. Әлі еркім өзімде емес. Кім бар? Қабылдадым. О, сен кімсің? Мені кеп шақырды, мен құмырсқамын. Жақсы, жұмысың түсте. Иә! Жетіп қалдым. Тікұшақты қондырыңдар. Бір жаққа жиналдыңыз ба, барон? Мұзға оралам. Бұл Альтронның жоспарының бір бөлігі. Мен жай... Мен жай... Кэп, темір адамның сауыты әлі Альтронның бақылауында. Соны бақылай аласыңдар ма? Әрине, кішкентай досыммен таныстыңдар ма? Иә, ол Тониді сынған сауыттан шығарады деп үміттенеміз. Иә. Жарайды. Альтрон сары бөгелекке жұмыс үшін ақша төлейді деп ойлаймын. Бірақ неге Гидро Альтронға көмектеседі? Ол әлемді жаулаған соң оларға Австралияны сыйлаймын деп уәде еткен болатын. Құдайым ау. Алло, кек алушылар, бұл темір адам. Мен естіп тұрсыңдар ма? Кек алушылар. Кешіріңіз, сіздің есебіңіз көмекке шақыру үшін жеткіліксіз. Бұл күлкілі. Маған Старктың гелий-келімдегі барлық электр құралдарының құпия сандарын біліп бер. Альтрон достым, одан да бір шелек мұз берсем қайтеді, тіпті қоңырау шала алам. Қоңыз, сенің костюмің балалардың мерекелік киіміне ұқсайды. Сен бар болғаны құмырсқалардың инесі болмайтын үшін қызғанасың. Құмырсқалардың өз салмағынан 10 есе ауыр нәрсені көтере алатынын ұмытқан сияқтысың. Жабысқақ екен. Бірінші келгенім жақсы болды. Торларымның біріне қоңыз түсіп қалды. Мүмкін емес, бұл зұлым сары бөгелек. Ол қоңыз, мен өрмекшімін, табиғат қателеспейді. Солай ма? Олай болса, сен оны жеңуің керек, дұрыс па? О, ол семіз ғой. Жай ғана мұнда не істеп жүргенін білсек қайтеді. Болыңдар, жігіттер, мұндағы иіс біртүрлі. Ей, темір адам, жарайды. Енді оның қайда екенін білемін. Болды. Енді Старктың құпия сандарын аламыз. Мінекей, қазір. Жүктеу аяқталды. Қазір жоспарымның соңғы бөлігін орындаймыз. Тони, мен Альтронның сары бөгелек басқарған микрожүйесін таптым. Енді оны өшір де мені босат. Босата алмаймын. Кернеудің артынан күйіп қалуым мүмкін. Ей, түсінікті. Солға, оңға, оңға, оңға. Айналамыз. Тоқтамаңдар, қане. Осылай, оу. О, өзің үлкен екенсің. Бұл мен, құмырсқадамын. Балғаңның көмегімен қысқа тұйықталу жасауымыз керек. Тамаша жасын! О, рахмет. Достым, сені көргенімізге қуаныштымыз. Сауытымды қайта басқара алатыныма қуаныштымын. Солай деуге болады. О, не алып келгенімізді қара. Бум! Альтронмен күресу үшін күшімізді біріктірсек болады. Кек алушылар, өкінішке қарай жоспарымның соңғы бөлігінде сендер жоқсыңдар. Альтрон өзіне жеке ұшақ сатып алған ба? А? Мен ұрлаған Старк техникасынан құрып шығарған ғой. Бұдан бір сұрақ туындайды. Мен өзімді шынымен ұрлай алам ба? Ей, темір адам, Тор кімнің түскенін қара. Ә, жіберіңдер мені. Тыныш, ол Альтронның мұнда кек алушылар мұнарасының құпия санын алуға келген айтты. Оған ол не үшін керек? Темір легионды басқару үшін. Ол әлемде өз тәртібін орнату үшін соларды пайдаланбақшы. Нағыз жауыз. Рахмет, өрмекші адам, темір өрмекші. Біздің кетуіміз керек. Құмырсқа адам, саған басқа тапсырма бар. Тамаша, қарсы емеспін. Ей, мені ұмытып кеттіңдер. Я, темір легион, нағыз жетекшілеріңе қосылыңдар. Пайдалануға рұқсат етілді. Ал енді бүкіл әлемде бейбітшілік орнату жоспарын орындау керек. Жерді жаулауды бір мұнарадан бастаймын. Қане! Альтронның жоспары орындалмау үшін бәрін істеймін. Кім менімен бірге? Қане, бастайық. Иә! Кек алушылар, бәріміз біргеміз! Кек алушылар мұнарасына шабуылдаңдар. Оны жоқ қылыңдар, темір легион. Бұл темір легион. Оларды әшкерелеуіміз керек. Көліктер емес, тек көліктерге тимесін. Ей, ей, ей! Өзі өте залым екен. Сағат 6-ға кім келеді? 6-ға мен келем. О-о. О, мен роботтарды талқандауды ұнатам. Бұл әділдікке жатпайды, түсінетін шығарсың. Альтронның дабылына тосқауыл қоя алмаймын. Альтрон легионы, мені керемет сәулемді қолданатын кез келді. Қане! Бұл кім? Бәріміз өлеміз. Кімнің қандай ойы бар? Кеп, не ойлайсың? Тони, ойымызды іске асырайық. Түсінбеймін. Роботтарым іске бар ынталарын салды ғой. Жарайды, сендердің қалауларың болсын. Жақсы, кек алушылар, сендермен мәселені шешемін. Менің кезегім. Жарайды, іске аспады. Тони! Мұны іске асыруға көмектескен үшін темір адамға көмектесуім керек. Сүйкімсіз күлкі жеткілікті. Өшір! Құмырсқаларды мені қорла! Ей! Мен саған көрсеттім. Ай, Ей, темір адам, мұнда бір тетік бар. Тартайын ба? Жоқ, дайын тұрсаң балда. Сөз емес. Ай, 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 ай. Қаһармандардай тұратын кезіміз ұнайды. Ей, мені күте тұрыңдар, күте тұрыңдар. Сендермен бірге тұрсам бола ма? Жоғары, төмен, жоғары, төмен. Ал айтсаңшы, қандай қуанышты хабарың бар, Тони? Жарайды, жарайды, айтайын. Ақыры арманыма жеттім. Жаңа кек алушы қаршыға. Тамаша. Тамаша. Тобымыз түгел бірге. Қаршыға, рас па, сендерге істеген жақсылығым аз ба? Сауық кешін бастайық. Иә, керемет. Билейміз бе? Халық бастер биін билейтін кез. Бәрі нашар. Фильм Қазақстан ұлттық телеарнасының тапсырысы бойынша аударылып дыбысталды. 2018 жыл.